жетеген аспабы қазақтың ең көне аспабының бірі. Өзінің шағын тарихына тоқталатын болсақ, бір жаңағы ауылда жұт келіп, жаңағы ауру пайда болып, күйші шал жаңағы жеті ұлынан айырылады. Сондықтан ол жаңағы күйініп, жаңағы осы астауды алып, ішекті тағып, осында жетеген аспабы сынды аспап пайда болған. Яғни бұл аспап жаңағыдай ізденіс үстінде жоғалып кеткендіктен бертін келе пайда болған аспап, бірақ ең көне аспапының бірі болып табылады. Қазіргі таңда мен өзім осы жетеген аспабында жаңа 10 жылға жуық уақыт болды айналысып. Жылдығымен шын жүректен құттықтаймыз. Өсе беріңіздер, дами беріңіздер, алға баса беріңіздер.